Құрметті көрермен, Ұлттық арнаның тікелей эфирінде Таңшолпан. Біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Өздеріңіз көріп отырғандай қонақжай төрдеміз. Қонақжай төрімізге мейманымыз да келіп жайғасты. Таныстырып өтейік. Ұлытау ұлттық қорық мұражай директоры Бақтияр Қожахметов мырза бізде қонақта. Қош келдіңіз, аға. Сәлеметсіз бе? Иә, енді Ұлытаудың сонау бір шежірелі өлкеден Елорда төріне біздің студиямызға қош келдіңіз, аға. Өткен мерекелеріңізбен деп айтайын, өткен 18 күні халықаралық мұражай қызметкерлер күні болса, 21 күні мәдениет саласының мамандарының күні болып тойланды ғой. Екі мерекенің де сізге тікелей қатысы бар, сондықтан сізді құттықтаймыз, аға. Рахмет. Рахмет. Енді әңгімемді бастардан бұрын мен де өз әріптестерімді және мәдениет саласындағы қызметкерлерді құттықтағым келеді. Олардың жаңағы еңбектері жемісті болып, өмірде бақытты болсын деп тілегім келеді. Рахмет, аға. Енді сіз қызмет етіп жатқан, сіз басқарып жатқан Ұлытау ұлттық тарихи мәдени және табиғи қорық мұражайы осы айда үлкен бір жаңалық болып жатыр осы айда. Осы бір жаңалықтарды, айтулы жаңалықтар жөнінде өз аузыңыздан естісек, толығырақ айтып берсеңіз. Қандай шаралар өтті? Енді бізде жалпы жылда өтетін шарамыз бар. Бұл Кесақан көктем деген этнофестиваль. Жалпы осы фестиваль айтардан бұрын өзі жалпы қорық мұражай туралы бір түсінікті айтып кетейін деген. Өйткені біздің республикамызда мұражайлар бар, сосын қорық мұражайлар бар. Қорық мұражайлар 9. Бұлардың бәрі мәдениет министрлігінің тікелей бағынады, республикалық мекемелер. Ал мұражайлар болса енді облыстық болады, республикалық болады, аудандық болады дегендей. Енді осы екеуінің айырмашылығы мына музейлі бір ғимараттың ішінде жаңағы жәдігерлермен бүкіл шарасын бір ғимараттың ішінде сол маңайында өткізсе, ал мына қорық мұражай дегеніміз бұл үлкен аумақ жерлері болады. Үкімет арнайы мемлекеттік актімен оларға көлемді жерлер береді. Тарихи ландшафтар дейді оны. Сол тарихи ландшафтардың ішінде ескерткіштер орналасқан. Осы ескерткіштерді жаңағы тарихи ландшафты қорғау біздің міндетіміз. Сондықтан біз тек қана жаңағы мына қалыптасқан мұражайлардың жұмысы емес, жәдігерлермен ғана жұмыс істемейміз. Ауқымды, көлемді жаңағы республикамызда және шетелдегі шараларға тікелей араласамыз. Сондай шараның бірі мына осы Кесақан көктемі. Біздің Ұлытауда 15 ауыл бар. 15 ауылдың жаңағы бір ауылы солтүстігінде орналасқан Кесақан деген ең шалғай орналасқан ауылда бір дәстүрді байқадық. Осыдан бір 9-10 жыл бұрын. Сол дәстүр басқа ауылдарға қарағанда ерекшелігі бар екен. Ол мына көктемде ең бірінші бие байлау рәсімі. Бие байлау? Иә, ерекше өтеді екен, бие байлау. Мына 15 шақты үйір бар, 40 шақты бір үй бар. Солардың бәрі бір күні биелерін жаппай байлайды. Сол күні әрбір қожайын өзінің жаңағы үйінің жанында дастархан жаяды. Ол жерге жаңағы қыстай сақтаған сүресін, құрқын, жаңағы майын бәрін қойып, жаңағы кісілер сол аралап жүріп, жаңағы бір біріне құттықтау айтып, жаңағы ақ мол болсын, байлау көп болсын, байлар көп болсын дегендей тілектермен бір бірін аралап жүреді. Бұл дәстүр бұрыннан бері қалыптасқан. Кеңес дәуірінде болған осы ауылда. Иә, енді басқа ауылдарда бие байлау бүкіл ауылда бар ғой. Бірақ енді басқа ауылдарда олар енді әр кезеңде әркім әртүрлі. Біреу бүгін байлап алса, біреу ертең байлайды, біреу бір 10 күннен кейін байлайды. Ал мына жерде жаппай бір күні, бір сондай бір мереке. Бірінші мамыр күні бір сырттан келген мұғалімнің әңгімесі бар. Жаңағы оқушылардан сұрайды, бүгін бірінші мамыр ғой, бірінші мамыр қандай күн деп өзі ойлап тұр. Жаңағы айтады, халықаралық күндер деп айтады, бірлік күні деп айтады деп күтіп отыр. Жұрттың бәрі айғыр болсын күні, айғыр болсын деп жаңағы оқушылар солай дейді екен дейді. Сондай қызықтар бар. Қалыптасып қалған дәстүр. Осы дәстүр біз байқадық та, соны арнайы мамандарды, этнографтар мен тарихшыларды шақырып көрсеттік. Бірінші жылы, 10-шы жылы. Ол кісі айтты, бұл өте керемет нәрсе екен. Осыны біз насихаттауымыз керек, осыны біз сақтауымыз керек, жұртқа жеткізуіміз керек. Содан кейін біз ЮНЕСКО өкілдерін шақырдық. ЮНЕСКО сарапшылары шақырып, олар қарап айтты, иә, бұны тек қана өзіміздің ауданның немесе жаңағы еліміздің деңгейінде емес, әлем деңгейінде құндылыққа айналдыруымыз керек. Бұны ЮНЕСКО-ның тізіміне кіргізуіміз керек деп. Содан бері міне 5 жыл біз Кесақан ауылында бие байлау рәсімін өткізсек, өткен жылдан бастап Ұлытаудың дәл өз маңайында, Кесақан ауылында емес, Ұлытаудың маңайында қымыз мұрындық. Ол екінші кезеңі. Ана бірінші кезеңде егер бірінші күні біз бие байлап сүт соғатын болсақ, екінші кезеңі бұл қымыз дайындау. Осы қымыз дайындау рәсімін өткен жылы міне биыл өткізіп отырмыз.
Алғаш сауылған саумалдан. Енді аға, өзіңіз айтып қалдыңыз ғой, жаңа шетелдік мәдени сала өкілдері де қатысты, сол кісілердің қатысуымен де бұл шарада үлкен бір жаңа өзінің алға жаңа келешекке бағдар жасау. Жалпы осы бір келген жаңағы мәдени саланың әр елден келді ғой, осы сіздердің кеше өткен шараларыңызға тәжірибе алмасу. Сол тәжірибе алмасу барлығы қалай өтті жалпы? Нәтижесі қандай? Нәтижесі қандай? Енді жаңағы бір ауылда өткен жаңағы біз фестивальге айналдық қой, сол ауылдың шеңберінен шығып өткен жылы біз енді аудан көлемінде өткіздік. Биыл болса республика көлемінде өткіздік десек артық болмайды. Неліктен? Өйткені бұған мәдениет және спорт министрлігі тікелей араласып қаржыландырып бүкіл көмегін көрсетті. Сонымен бірге мына республика деңгейіндегі белгілі Марлан Сейсенбаев деген бизнесмен сол кісі өзі де тікелей араласты. Ол қаржылай да және блогер, журналистер де келді, туристер келді, 2000-дей адам келді. Насихаттаудың барлық жолдары жасалды дейсіз. Бұл ұлытаудың тарихында бірінші рет болып отыр. Туристердің 2000-ден астам турист келгені. Бұл жаңағы тек қана жаңағы құндылықты сақтап қалу емес, бұл ұлытау ауданындағы туристік кластерді дамытуға үлкен әсер беріп отыр. Енді соған мысалы қазір бүгінгі күні осы фестивальға Америкадан, Франциядан, Польша, Украина, Россия болса да жылда келеді, Қырғызстан, Бахрейн корольдігінен келді. Биыл мысалы Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан осы елдердің мына ЮНЕСКО саласындағы мамандары, сарапшылар келді, сертификатталған. Сол кісілермен бірге біз мына семинар өткіздік. Бұл семинар жаңағы фестивальдің келесі деңгейі. Енді 15-ші жылы осы фестиваль жаңағы көшпелілердің көктемгі мерекесі деген номинациямен, атаумен Қазақстан ЮНЕСКО-ның тізіміне кірсе, биыл ЮНЕСКО-ның тізіміне кірмекші болып отыр күз айында. Бізге хабар жетті, қазір дайындалып жатырмыз. Жақсы жаңалық. Иә, енді осыған кіргеннен кейін біз ойлаймыз, бұл дәстүр енді сақталуға тек қана біздің ауданымыз емес, облысымыз, республика ЮНЕСКО деңгейінде ол қадағаланып, болашақта осының арманға дамытуға көп әсерін, септігін тигізеді деген сенім бар. Енді семинар өтті ғой, ғылыми білім беру және танымдық сипатта өткенін білеміз. Жалпы қандай мәселелер шешімін тапты? Қандай бағдарлар жасалды болашаққа? Енді жаңағы семинарға жалпы 7 сарапшы келді. Әртүрлі елден келді, Тәжікстаннан келді. Сонымен бірге осы тақырыпта, материалдық емес тақырыпта жұмыс істеп жатқан кісілер жаңағы Астанадан, ұлттық музейден мысалы жаңағы қорық мұражайлар келді. Батыс шығыстағы Берелден келді, Ордабасыдан келді дегендей. Сол кісілердің бәрін жаңағы айтуы, жаңағы әсіресе ЮНЕСКО-ның сарапшылары айтуы, Қазақстан республикасында осы материалдық емес құндылық жөніндегі семинар бірінші рет өтіп отыр дейді. Бірінші рет осындай ауылды жерде халықаралық деңгейде өтіп отыр деп өздері таңғалып отыр. Енді ол кісілердің айтқан бірінші мәселесі осындай құндылықтарды тек қана жаңағы жылқы тақырыбында емес, басқа да тақырыпта көп. Сол тақырыпты дамытуымыз керек. Болашақта жаңағы ЮНЕСКО номинациясына кіретін әртүрлі мәселелер бар ғой, тақырыптар болса. Соны көбейтуіміз керек, соған бәріміз атсалысуымыз керек. Оған тек қана бір ұлытау ғана емес, басқа аудандарды қосу керек. Мысалы жылқы енді бүкіл жерде бар ғой жалпы. Сол басқа мемлекеттерді қосу керек. Бәрі бірігіп бір номинациямен мысалы ЮНЕСКО-ға шығу керек. Сондай мәселелер айтылды. Сосын жаңағы жалпы түсіндірілді, жаңағы сарапшылар өздерінің мысалы Өзбекстаннан келген маман, ол сол Өзбекстаннан айтып мықты маман екен, сол кісі айтып жалпы айтып түсіндірді. Орта Азиядағы жағдайды, дүниежүзіндегі жағдай, мына жаңағы материалдық емес номинациялардың жалпы жағдайын, олардың даму барысын бәрін түсіндіріп, болашақта не істеуіміз керек. Енді біз ойлаймыз, болашақта біз осыны тек қана өзіміздің Қазақстанның бренді емес, жалпы түркі әлемінің брендіне айналдыратындай жағдай жасауымыз керек. Оған қазір бүгінгі күні мысалы аудан әкімдігі, облыс әкімдігі, министрлік те бәрі қолдап отыр. Болашақта осыған жетеміз деген сенім бар. Негізі бастамаларыңыз өте жақсы, және де осы біздің қазақтың салт дәстүрлерін әрі қарай насихаттау мақсатында болып жатқан үлкен дүниелер. Сондықтан да тек қана алдағы жоспарлаған жұмыстарыңызға үлкен сәттілік тілейміз, және де өзіңіз ойлағандай осы әлемдік деңгейге шығарамыз деп отырсыздар ғой, сол деңгейге жетіңіздер дейміз. Сол үшін жұмыс жасай беріңіздер, шаршамаңыздар. Осы қасиетті ораза айындағы барлық тілеген тілек ниеттеріңіздің бәрі қабыл болсын. Бізді көріп отырған көрермендерге өзіңіздің таңғы тілегіңіз болса. Жалпы енді елімізде көптеген өзімізге қазаққа түркі әлеміне тән
көптеген құндылықтар бар. Осы құндылықты біз дүниежүзіне жеткізе білуіміз керек. Мысалы, көшпенділермен дейін қаншама жетістіктер бар. Осы дүниежүзілік өркениетке, мәдениетке қосқан үлес бар. Осының бәрін жеткізе білейік, осының бәрін насихаттай білейік, бір-бірімізбен көмектесіп араласа білейік. Рахмет. Ұмыт қалған дәстүрлерімізді жаңғыртуда сіздердің рөлдеріңіз ерекше, сондықтан да салт дәстүрлерімізді ұлықтап жүрген Ұлытаудың ұлттық қорық мұражайының болашағына бізде тек қана еңбектеріне жеміс тілейміз аға. Құрметті көрермен, бізде қонақта болған Ұлытау ұлттық қорық мұражайы директоры Бақтияр Қожахметов. Тек қана сәттілік тілейміз аға. Біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Осы тақырыпты ары қарай жалғасақ ауылға барамын. Барайық, кеттік.